Тәуелсіздік жылдарындағы ілгерілеуімен ұмтылыстар бейнесін беретін жылнаманы жалғастырамыз. Бүгін 1994 жылдың айшықты оқиғаларын баян етеміз. Арал және Қазалы аудандарына ауызсу жүйесін жасауға көмек көрсету мақсатында АқШ-тан арнайы эксперт тобы келді. Қызылорда қалалық ауруханасы жанынан Урология ғылыми зерттеу институтының филиалы ашылды. АқШ-тың BBC телерадиокорпорациясының шығармашылық тобы Байқоңырда болды. Бірінші шілде күні Байқоңыр ғарыш айлағынан Союз ТМ-19 ғарыш кемесі ұшырылды. Ұшу салтанатына елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бастаған екі елдің делегациясы қатысты. Сазгер әнші ақын Нартай Бекежановтың мұражайы Шиелі ауданында ашылды. Оңтүстік Корея Республикасының Қазақстандағы елшісі Чан Гын Ким сыр өңірінде болды.